Устаздар арасында жарыс басталды. Казахстанның ең алғашқы жоғары оқу орнында өтіп жатқан спартакиадаға 300-ге жуық устаз бен оқу орнының қызметкерлері қатысып жатыр. Бұған дейін білім жолында бағын сынап келгендер спорттың 7 түрінен сайысқа түскен. Дүбірлі додаға түскен профессорлардың бәсекеге 3 күнге жалғасады. Бәсекесі 3 күн жалғасқан. Қысқы спартакиада педагогикалық университеттің 90 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Елбасы Қазақстан халқына спортпен айналысу туралы айтқан ойларында, тапсырмаларында 2020 жылға дейін біздің халқымыздың 30%-на дейін спортпен айналысу керек деп отыр. А біздің жоғарғы оқу орны болғандықтан біз өзіміздің профессор қызметкерлеріміз спортпен айналысатын үлесі одан да жоғары болу керек. А студенттеріміздің барлығы дерлік спортпен айналысу керек деп ойлаймыз.